Бүгін біз сіздермен өте жұмсақ болып шығатын сковородкадағы торт жасайтын боламыз. Ол үшін табағымызды алып, ең бірінші ұнымызды салып аламыз. Және какаомызды саламыз. Және осындай қопсытқышымызды 10 грамм қопсытқышымызды саламыз. Барлығын описанияға жазып кететін боламын. Және барлығын осылай венчиктің көмегімен араластырып аламыз. Араластырып болғаннан кейін 1 кружка қант, 1 кружка сүтімізді және су майымызды және 2 жұмыртқамызды жарып салатын боламыз. Барлығын венчигіміздің көмегімен бір келкі қып араластыратын боламыз. Барлығын араластырып болғаннан кейін 1 кружка ыстық қайнаған суымызды құйып, тағы да бір келкі қып араластырып аламыз. Мінекей бізде осындай қатты қою емес, қатты сұйық емес, осындай тесто пайда болды. Барлығын дайындап болғаннан кейін сковородкамызды қойып, газымызға қойып, осылай видеодағындағы барлығын құйып шығасыздар. Кәдімгі блины пісірген секілді қып, екі жағын пісіріп аласыздар. Құйып болғаннан кейін бетін жауып 5 минутқа қойып қоясыздар. Мінекей бетінде осындай домалақтар пайда болады, екінші жағына аударамыз. Екінші жағын көп пісірудің қажеті жоқ, екінші жағы тез піседі. Одан кейін осылай бисквитімізді аламыз. Мінекей достар, бізде осындай бисквиттер дайын болды. Мұжып көрсеңіздер де сынбайды, өте жұмсақ болып шығады. Енді бәрі біркелкі домалақ болу үшін шетіндегі артық қамырларды кесіп тастайсыздар. Енді кремімізді дайындаймыз. Менде осындай сметанка. Сметанамызды табағымызға саламыз. Одан кейін осындай сахарный пудрамызды саламыз. Және осындай ванилимізді салатын боламыз. Барлығын бір келкіға араластырып аламыз. Мінекей достар, біздің креміміз дайын болды. Енді тортымызды жинайтын боламыз. Ең астына бірінші кремімізді жағып аламыз. Жайлап осылай бисквиттарымызды қойып, әрқайсының үстіне кремімізді жағып шығамыз. Осылай тортымызды жинайтын боламыз. Ең соңына барлық кремімізді құйып, бір келкі қып жағып шығасыздар. Барлығын осы видеодағындай жасайтын болсаңыздар, сіздерде міндетті түрде торттарыңыз өте дәмді болып шығады. Енді тортымызды әрлейтін боламыз. Оны сәндеген кезде өздеріңіздің қалауларыңызға сәндеп шықсаңыздар болады. Мен жаңағы шетін кесіп алған қамырымыздың қалдықтарымен әрлеп шықтым.
және өстіп шоколадтар болып шықты. Мінекей достар, біздің тортымыз дайын болды. Ендеше кесіп көрейік. Негізі асығыс болмасаңыздар 1-2 сағаттай холодильниктеріңізге қойып қойсаңыздар өте жұмсақ және кремі полностью сіңетін болады. Мінекей достар, кесіп көрдік. Өте дәмді және жұмсақ болып шығады. Алда әлі талай оңай рецептермен бөлісетін боламын. Маған тіркеліп, комментарий жазып, қоңырау белгісін басуды ұмытпаңыздар.